Бауыр етің бала, өміріңнің шырағы, көңіліңнің жыраны. Бірінші маусым халықаралық балаларды қорғау күніне де таяп қалды. Осыған орай білім және ғылым министрлігінің ұйымдастыруымен біз Қазақстан балаларымыз, біз жаңа әлемде өмір сүреміз атты акциясында баспасөз мәслихат өтті. Онда бүлдіршіндер мерекесінде атқарылатын жұмыстар пысықталды. Бүкіл қазақстандық акция шеңберінде елдің түкпір-түкпірінде 500-ге жуық іс-шара жоспарланып отыр. Акцияға 3 миллионнан астам бала қатысады. Оның ішінде жаңағы әртүрлі конкурс бар, әртүрлі фестивальдар, флешмобтар дейміз, үлкен үлкен республика бойынша өтетін Мөлдірбұлақ деген фестивальдан басталды, отбасы күніне арналған. Содан бері 15 жылға бері бірнеше үлкен іс-шаралар өткізілді.